сол ашық жылдарында мысалы осы Ақмоланың өзінен 15 мың адам Кемероваға дейін жаяу жалпылып кеткен. Мысалы мен алғашқы бір сапарымда Кемероваға барып, Кемерованың партиялық архивінде мұрағатынан жаңа деректерді тапқанмын. Сосын өзі анау барған адамдардың енді тілі барғаны шамалы шығар, оның болған болар. Оларда мына Сепкрайдың жаңағы секретары Эхо деген жаңағы жатақханаларға орналастырып, шахталарға жұмыс берген. Сосын ана шахтада жұмыс істегендерінің қаншасы жаңағы шахтаға кірді, одан қаншасы аман шықты, осы деректердің бәрін салыстырып, нақты дерек керек қой. Осындай деректерді де кітабым енгізген, ол Қан жоса ғасыр деген кітабымда шыққан. Енді осы жерде айта кететін нәрсе, жаңағы осы 32 жылғы ашықта Сепкрайдың сол жаңағы Эйха деген азаматы, соны басқарған адам, мына анау әке шешелер өлгеннен кейін далада балалар жетім қалған. Сол жетім қалған балалардан үш қазақша балалар үйін ашқан. Қазақша үш балалар үйін. Енді о деген үлкен бір несі ұлтқа деген соғысының жанашырлығы деп түсінесің. Енді оны кейін бір барғанымда тұқымы бар мекен деп іздедім. Ода жаңағы репрессия қуғын сүргінменен Сталин уақытында атылып кеткен. Бір ғана Ақмола облысынан дерек жаңағы Кемеровадан тапқан алғашқы уақыттағы барғанда. Одан кейін енді мына Омбы облысын араладым. Омбының мұрағаттарын, мұражайларын тексердім. Енді осында мына біздің осы Ақмола облысының өзінен пойызбен ана өндіріс, тамақ жоқ қойын, тамақ іздеп пойызбен өндіріске барған адамдарды ана енді вокзалдарда жаңағы жүк машиналары, сосын медициналық машиналар күтіп тұрады. Жаңағы өліктер әрбір вагонда кәдімгі толы. Осындай деректерді де жаңағы жинағанмын. Ресей архивінің мұрағатында несін, өйткені Ресейдің біз Қазақстан отары болдық қой. Отары болғаннан кейін олардың әрбір халықтың, қазақтардың санын салық алу үшін санын бәрін нақты зерттеген. Өйткені олардың мысалы 200-дей ру болған қазақтар. Сол әрбір рудың саны, оның ерлері, оның әйелдері бәрі түгелдей деректерде тұр. 10 миллион қазақ болды деп сол 1897 жылғы деректе жазылған. Ал олардың жаңағы кейін 900-ші жылы, 905-ші жылдардағы шетелдерге, көрші республикаларға көшіп кеткендерінің сандарда деректері бәрі тұр мында. Кітабыма енгізген. Сол кезде оба болды ма сол кезде? А. Сол кезде оба ауру болды ма? А, 903 жылдары Қазақстанда оба ауру біраз халықты қырып кеткен. Оны Мұхамбетжан Қарабаев деген алғашқы дәрігеріміз мынау Жангелдин атыра несінде армиясында қызмет еткен. Одан кейін мынау өмірдің соңына дейін Бурабайда қызмет істеген атақты дәрігеріміздің жазбаларында, мұрағаттарында тұрған деректерді айтады. Енді Мұхамбетжан Қарабаев деген енді үлкен қазақтарға, қазақтар емес сол уақытта, тіпті мына Якутияда Алапес деген ауруымен қырылып жатқан кезде сол Алапесті жаңағы несін емдеуге дейін барған. Ол уақытта дәрі дәрмекте жоқ. Мына Қарабаевтың әлі кейбір жазбаларында айтады, мына қара тұзбен емдеп жаңағы құрсқақ, тырысқақ ауруларының бәрін сондай істегендері. Енді ол кісінің еңбегі ерекше. Ол мысалы Зейін Шашкиннің романында Дархан Дархановтағы кейіпкерінің бірі сол Қарабаев. Ал осы аштықта жаңағы тырысқақ оба ауруларында халықтың біраз 2-3 пайыздары қырылып қалған. Өйткені дәрі дәрмек жоқ. Сондай жағдайлар болған. Ол жаңағы біздің енді негізгі сол 10 миллион қазақты есептегенде қазір енді өзбектерден 5 есе көп болғанбыз. Қазір өзбектердің өзі 30 миллион, 35 миллион болды. Қазір осындай біздің ауыр ұлтымызға төнген осындай
геноцидтен де жаман қайғы болмаса, біздің халқымызда кем дегенде 50 миллионға жететін оның тағдырдың өзінің несі шығар.